Армысыздар ағайын, бүгінгі Ақсарай әдеби музыкалық танымдық хабарының құрметті қонағы, Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты, ерен еңбегі үшін медалінің иегері, ақтаңгер ақын Әбілқайыр Сыздықов. Әбілқайыр Әбілпаттаұлы Сыздықов 1971 жылы 23 қазанда Жаңақорған кентінде 10 ұл 4 қыз тәрбиеленген үлкен отбасында дүниеге келді. Аудан орталығындағы нөмір 3-ші мектеп-интернатында білім алып, мектеп қабырғасында жүріп, өнерімен, ақындық қабілеттілігімен таныла бастады. Еңбек жолын 1992 жылдан Жаңақорған аудандық мәдениет үйінде автоклуб меңгерушісі болып бастады. 1995 жылдан бастап облыстық республикалық ақындар айтысына қатысты. 2000-2004 жылдары Түркістан қаласындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетіне сырттай оқуға түсіп, филология факультетінде қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі мамандығы бойынша жоғары білім алды. 2002 жылдан 2013 жылға дейін аудандық облыстық мәдениет саласында түрлі лауазымда қызмет атқарды. 2013 жылдан бастап аудандық емханада мемлекеттік тілді дамыту жөніндегі маман қызметін атқарып келеді. Өнер саласындағы еңбектері бағаланып, 2000 жылы облыс әкімінің стипендианты атанды. Жылдың үздік ақыны номинациясын иеленді. 2000 жылы Қазақстан жастар одағы сыйлығының лауреаты төсбелгісін алды. 2004 жылы ерен еңбегі үшін медалімен марапатталды. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 10 жыл, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 20 жыл, Қызылорда облысының 70 жылдығы, Қызылорда қаласына 190 жыл мерекелік төсбелгілерімен марапатталды. 2013 жылы Хисамеддин Сығанақидің 880 жылдығына арналған Дүбірлі дүрмек атты кітабы жарық көрді. Шәкірттері республикалық айтыстарда топ жарып келеді. Студиямызға қош келдіңіз, Әбілқайыр. Мінекей біздің сыр елінің жұртшылығы ғана емес, бүкіл республиканың халқы сізді бала кезіңізден бастап осы қара өлеңді серік еткен айтыскер ақын ретінде жақсы біледі. Енді өнер болғаннан кейін халықтың сүйіспеншілігіне бөлену, оның ықыласына өзіңіздің өнеріңізбен жауап беру, ол әрбір өнерді серік еткен адам, азаматтың ол өзінің мұраты. Енді сіз де осы домбыраны арқалай жүріп, халықтың алдында қазақтың қасиетті өнерін паш етіп жүрген үлкен өнер иесісіз. Сондықтан да бүгін біз сізге Ақсарайдың төрінен орын беріп, сыр елінің халқымен тағы бір қауыштырғымыз келіп отыр. Сөз кезегі өзіңізде. Мен біріншіден өзімді Алла осындай үлкен бойымызға өнерді сіңіріп, елдің халықтың алдына шығып, осы өнерімізді көрсету арқылы танылғаным үшін бақытты санаймын өзімді. Енді өнер жолы ауыр жол дейді ғой, деп жатады, талай қиындықтары да болады. Қызығы мол, көп жылдар өтті, өтіп жатыр, енді айтысты қою менің әлі ойымда жоқ. Сондықтан бұл біздің қанымызға сіңген қасиетті өнер болғаннан кейін халықтың өзінің өнерін өзіне қайтару жолында әлі де тер төгіп еңбек ете беремін деп ойлаймын мен өз басым. Сондықтан айтыс алаңынан әлі мен ұзаған жоқпын. Жүрсін ағамыздың жүйріктерінің қатарына қосылғаныма да өзімді қуанышты санаймын. Енді айтыста көптеген қазақтың танымал жұлдыздарына айналған ақындарымен сөз додасына түстім. Мұхамеджан Тазабеков, өткенде дүниеден өткен марқұм Оразәлі Досбосынов бауырымыз, Айнұр Тұрсынбаева, Дәулеткерей Кәпұлы, Ақмарал Любаева, Бегәрі Шойбеков, Аманжол Әлтаев сынды айтыстың қазіргі ақтаңгер ақындарымен сөз додасына түстім. Талай жерде өзіміздің өнерімізді көрсеттік. Осы сыр елінің Қызылорда облысының намысын қорғап, туын көтеріп, талай аламандадыларға қатыстым. Мысалы республикалық айтыстарда 4 түркін бас жүлдені алып, 3 рет автокөлік алғаныңызды білеміз. Ал енді жалпы енді қазіргі кезде Әбілқайыр, мен бір сұрақ қойғым келіп отыр. Осы айтыскер ақындардың деңгейі, олардың жаңағы өсу жолдары дейміз бе, әлде бағы дейміз бе, көбіне осы айтыстарда
жаңағындай үлкен-үлкен марапаттар беруменен бағаланып жүр. Кезінде мысалы біздің фольклорлық әдебиетімізге көз жүгіретін болсақ, айтыскер не бір ақындар өтті ғой. Айтыс ақындары өтті. Олар топтың алдындағы өзінің паш еткен өнерін ауыздан ауызға бүгінгі күнге дейін жетуі олардың айтыс өнеріндегі құдіреті деп білемін. Ал бүгінгі таңдағы айтыс пен екеуінің айырмашылығына, кешегі күні ғана көз алдыңызда өмірден өткен өзіңіздің ұстазыңыз Манап Көкеновтың кезеңінде де осы айтыс өнерінде ол кісілердің бағалануы халықтың тек ықыласы ғана еді. Осы төңірегінде айтсаңыз. Жаңа өзіңіз айтып өткен Қазақстанның халық ақыны менің ұстазым Манап Көкеновтердің, кешегі Көкен Шәкеевтердің, Әселхан апаларымыздың, Тәушен апаларымыздың кезіндегі айтыс ол тіпті бөлек айтыс болатын десем де мен қателеспеймін. Өйткені біз сол айтыстарды қарап, бойымызға сіңіріп, керегін алып, сол айтыстардан тәлім алу арқылы біз қалыптастық кейінгі буын. Енді бізден кейінгі қазіргі шығып жатқан жас буын өкілдері осы айтыстың алаңында жарқылдап көзге түсіп жүрген. Олардың да өнері өзіндік кәдімгі халықтың көңілінен шығатындай сондай айшықты өнер. Жалпы айтыс даму үстінде деп айтайын, бірақ әр кезеңнің айтысы былай қарап отырсақ, салыстырмалы түрде қарап отыратын болсақ, өзіндік бір ерекшеліктері бар. Мен өзім жекпе-жек айтысқа да шықтым, мына 3 сағаттық Жүрсін ағамыз ұйымдастырған Оразәлі Досбосыновпен түстім, Айнұр Тұрсынбаевамен түстім. Енді ол кездегі айтыстың тақырыбы еркін, 3 сағат ол халықтың алдында өнеріңді көрсетіп, қарсыласыңмен сөз қағыстырып отыру деген ол оңай нәрсе емес, сондықтан көп ізденісті, көп дайындықты қажет етеді. Ал енді қазіргі мына айтысқа шығып жатқан жас буын өкілдері біздің інілеріміз, біз қуанып отырамыз осындай деңгейде жарқылдап көзге түсіп көріп жатқанда. Жандарбек Бұлғақовтар, енді айтысқа деген дайындық та керек, дайындығы бөлек, жаңа айтып отырмын ғой, ізденіс те керек. Бірақ енді біздің өзіміздің нәр алып өскен айтысымыз, біздің тәлім алған айтысымыз сол Манап Көкенов ағаларымыздың айтысы болатын. Кейін Жүрсін ағамыздың осы қазақ өнерінің көшін, осы айтыс өнерін алға өрге сүйреп жүрген осы Жүрсін ағамыздың арқасында айтыс өнері қайта бір жаңа бір бейнемен қалыптасты көрерменнің көз алдында. Оны елдің сол айтысты тамашалап жүрген көрерменнің өзі куә. Сондықтан енді қазіргі әрине айтыстың шамалы біздің кезіміздегі айтыс пен қазіргі айтыстың арасында шамалы айырмашылықтар да бар. Айтыс бұл кез келген ақынға көптеген ізденісті қажет ететін дүние. Сондықтан біз де енді осы айтыстың жолында тер төктік, іздендік, әлі де ізденіп жүрміз. Бір айтыстың өзінде, 20 минуттық айтыстың өзінде екі ақын мысал айтысып отыр, қаншама әлеуметтік мәселелер сөз болып жатады. Ал енді кейбір айтыстар енді болып жатады, әрине көпшіліктің көңілінен шықпайтын, кейін талқыға да түсіп жатады. Бір ғана жеңіл әзілдің жеке бастың қамымен, қарахан бастың қамымен ғана отырып қалды, бір тақырыптың аясынан шыға алмай қалды деген енді ондай да айтыстар болып жатады. Әрине ол біздің айтыстағы кемшін тұстарымыз болып есептеледі. Ал енді елдің, жұрттың, халықтың көңілінен шығатындай үлкен әлеуметтік мәселелер осы айтыстың өзінде қозғалып жатса, ол құбақ. Дұрыс айтасыз. Енді сол осы айтыс өнеріндегі сіздің қаншама жинақтаған тәжірибеңіз, көргендеріңіз, көңілге түйгендеріңіз мінекей Дүбірлі дүрмек атты жинақта айтылған екен. Бұл да мысалы халықтың көкейінде жүретін, сонан кейін мынау кейінгі өсіп келе жатқан жас ұрпаққа айтыс өнері жайлы түсінік беретін жақсы бір кітап қой деймін, өйткені әрбір өнердің артында қалатын ізі болу керек. Сондықтан да мынау жазған кітабыңыз құтты болсын дегіміз келеді. Бұл да бұл айтыс өнеріндегі бір үлкен бір із ғой деп ойлаймыз. Ал енді менің алдымда мына бір керемет фото шежіре тұр. Бүкіл Сыр елі ғана емес, республика жұртшылығы біледі. Бізде қазір мерейлі отбасы деген үлкен бір жоба жүзеге асып жатыр ғой, соған қатыстыңыздар. Отбасы шағын мемлекет дейді мінекей. Сіз өзіңіз үлкен 10 баланың ортасында өскен
баласыз. 10 ұл 4 қыз. Иә, 10 ұл 4 қыз. Ол керемет енді үлкен ата-анаңыздың байлығы. Осы жанұяңыз жайында айтсаңыз. Әбілфатта әкеміз бен Асма анамыздан біз 10 ұл 4 қыз өсіп өндік. 10 келін түсірді. 4 қыздың 4-еуі өздерінің орындарына қонды. Осы 14 ұл қыздан әкеміз бен шешеміз 75 немере сүйді. 24 шөбересі бар. Қазір енді шөбере келіндерін уже көрейін деп отыр. Анамыз өткен жылы марқұм болып дүниеден өтті. Біз енді сол өткен жылы 2016 жылы осы Қызылорда облысының атынан республикалық осы елбасымыздың бастамасымен іске асып, неше жылдан бері өткізіліп келе жатқан осы ұлттық конкурсқа, мерейлі отбасы ұлттық конкурсына қатыстық. Барып өзіміздің лайықты бағамызды алып қайттық. Мен де өзім осы өскен, өнген үлкен әулеттен шыққаныма өзім қатты қуанамын, себебі бар болған жақсы дейді ғой қазақ. Көп ортада біз шағын бір-біріміздің туған күнімізге қарап бара қалсақ та бір тойдың адамы жиналғандай өзіміз секілдеміз. Улап, шулап, соның өзі бір қызық. Өскен, өнген әулет. Әкеміз қарапайым жұмысшы болып барлығымызды бағып, қағып өсірді. Қатарымыздан қалыс қалған жоқ біз ешқайсымыз. Қазір енді Құдайға шүкір, ұлдары ұяда, қыздары қияда, немере шөберелерінің қызығын көріп отыр. Иә, бұл да бір үлкен бақыт дейсіз ғой өмірде де. Ал енді жаңа сөзіміздің басында айттық, сіз бала күніңізден бастап қара өлеңмен жолдас болдыңыз, дос болдыңыз. Қазіргі кезде сіз өлеңде жазасыз. Біздің көрермендерімізге бір соңғы жазған өлеңдеріңіз ба, содан оқып берсеңіз. Енді мынау мен қазақпын деген өзім жалпы мына патриот болғандықтан болар, жалпы мен қазақпын деп жүрген жерімде қазақтың қалай болғанын өз басым көрсетіп жүргім келеді. Сондықтан мен қазақпын деген өлеңім бар еді, соны оқып берейін. Мен қазақпын, Тәңірге ғана сыйынған, өткенмін талай соқпаққа толы жиыннан, кең дала зеңгір көк аспан менің еншіме батырлығым мен жомарттығым үшін бұйырған. Мен қазақпын, қасымнан қалған қасқамын әз тәукелер мен жауымды қуып тастадым. Жәнібек керей есім хандар мен ес жиып Абылай салған ақ жолды қайта бастадым. Мен қазақпын, шежіре толы далам бар, қазыналы қасиетіме қараңдар, әділдік пенен туралық туын көтерген Қазыбек төре Әйтеке сынды бабам бар. Мен қазақпын, бәрінен биік намысым, күрескен елмін келешек ұрпақ қам үшін, Міржақып Мағжан, Жүсіпбек Ахмет Шәкәрім ұлт үшін туған ардақты асыл арысым. Мен қазақпын, ата жұртымын Абайдың, бір ауыз сөзбен еңсесін басқан талайдың, Мұқағалидай дарындар туған өлкемін, болашағыма үмітпен ғана қараймын. Мен қазақпын, Тәңірден алған сыйекең, сол сыйым үшін сыйына жүрем жиімен, домбыра үнін сусында өскен ұрпақпын Құрманғазы Тәттімбет дина күйімен. Мен қазақпын, дәстүрі ізгі басқадан, ұлттық рухымның киелілігін растаған, ғасырлардан ғасырларға жалғасып, ұрпақ жолына ұлағат мұра тастаған. Тағдыр тартуы, тәуелсіздігім тұрақты, егемен деліміз әр күні нұрлы шуақты, өткізген талай сындарлы сәт пен сынақты, тәуелсіз еліміз тұғырға қонған қуатты, қуанған еліміз ынтымағырыс келді деп, жұбанған еліміз шынайы бақыт берді деп, тәуелсіз елім тұғырларға түрлей бер, күн нұрын төгіп, көк байрақ көкте желбіреп. Ой, рахмет. Енді осы әңгімеміздің арасында осы жыр менен де бұдан әрі қарай халқымызды сусындатып отырармыз, көрермендерімізді. Енді мынау жаңағы әрбір айтыстың өзінің бір нәтижесі болады ғой. Сіз мынау үлкен бірінші дәрежелі диплом тұр екен біздің облысымыздың атынан берілген. Жалпы бұл енді республикалық айтыста алған үлкен жүлдеңіз болар. Енді сіз жаңа өзіңіз әңгімеңізде айтып кеттіңіз, қаншама қазақтың ақтаңгер айтыскер ақындарыменен сөз қағыстырдыңыз, олардың өнерінен үйрендіңіз, сахнаның дәмін таттыңыз айтыстағы. Оның айтысқа шыққан әрбір ақында ол үнемі үлкен жеңіске жете беру де мүмкін емес. Жеңістің де, жеңілістің де дәмін татады. Сол кезде өнердің құдіреті, қасиеті білінеді ғой.
Сіздің де соңыңыздан ерген шәкірттеріңіз бар қазір бүгінгі кезде. Олар да қазір сахнада айтыстың шымылдырғын түріп жүр. Солар жайлы айтсаңыз. Мен енді өзім жаңа айтып өттім ғой, Манап атамыздың шәкіртімін деп. Мен марқұм дүниеден өткен Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, журналистер одағының мүшесі, балалар ақыны Адырбек Сопбеков ағамыздан тәлім алдым өзім. Сол Адырбек Сопбеков ағамыздың басшылығымен Манап мектебі бізде жұмыс жасады. Бірнеше жыл сол Манап мектебінің ең алғашқы түлектерінің бірі болатынмын. Мен өзім осы Адырбек ағамыздан нәр алдым. Сол кісінің жырымен сусындап өстім. Енді өзімнен кейінгі шәкіртсіз ұстаз тұл деп жатады ғой, мен өзіме де келіп ақыл сұрап, бағыт-бағдар сұрап, осы айтыс өнеріне қызығушылық танытқан шәкірттерім бар. Серікхан Жүзеев деген шәкіртім бар, Оразхан Сейілханов деген шәкіртім бар. Үнемі келіп осы ақыл бағыт-бағдар алып талай аламан додаларға қатысып жүр. Қазір мына Серікхан Жүзеев те, Оразхан да республикалық ақындар айтысына қатысып жүр. Бірнеше дүркін осы облыста жүлдеге де ие болып жатыр. Сондықтан мен өзім қуанам, біздің сәлде болса сол шәкірттеріміздің жарыққа шығуына қосқан үлесіміздің болғанына және еңбегіміздің ақталғанына қуанам. Олай болса жаңағы өзіңіз айтқан шәкірттеріңіздің бірі біздің студиямызға келіп отыр ғой өзіңізбен бірге. Оразхан Сейілханов деген шәкіртім келіп отыр қазір. Оразхан тыңдап көрейік онда. Ай Әбілқайыр ұстазым ағам еді, дарабоз топтан озған дарам еді. Сыр елінің намысын қорғай білген, елім жерім деп тұратын адам еді. Манаптай марғасқадан тәлім алған, айтыстың адуынды қарагері ай. Ай Манап атам айталман ақтабаным, ақтабан деп мен бүгін жар саламын. Манапқа шәкірт болған Нұрберген бар, арасын айыратын ақ қараның. Нұрбергенге шәкірт болған Әбілқайыр айтысымның қыздырған шаппа-шабын. Әбілқайыр ағамнан тәлім алып, мен де бүгін жырымды ақтарамын. Дәл осындай желден жүйрік тұлпарлардың жалғасы болғаныма мақтанамын ай. Ау әбеке жас қосып жасыңызға, абырой мен арта берсін бағыңызда. Алдымызда жол көрсетер аға болып, жыр айтудан жаңылмасын жағыңызда. Өсірген ұл қыздардың рахатын көр, немерелер шұбырсын жаныңызда. Бастарыңыз қартайып бір жастықта, Сәбира жеңгем жүрсін қасыңызда. Өзіңізге шын жүректен айтатыным, екі елу жас тілеймін басыңызға. Ал Әбілқайыр, мінекей жаңағына шәкіртіңіздің өнерін тамашаладық. Әрине осындай ақындар, айтыскер ақындар ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсе, ол нұр үстіне нұр ғой. Енді сіздің де кезінде жаңа өзіңіз айтып отырғандай үлкен-үлкен додалы айтыстар өтті. Содан бір есіңізде қалғандары болса, біздің көрермендерге ұсына отырсаңыз. Бірде Жүрсін ағамыз шақырып, осы Қызылорда облысы мен Қарағанды облысы командалық айтысқа шықтық. Алматы қаласында өтті, Республика сарайында. Сонда айтыстың түр-түрінен шығарды. Қыз бен жігіт айтысы, жұмбақ айтысы, қайым айтысы секілді келтірді. Сонда қыз бен жігіт айтысына Қарағандының Айгүл деген ару ақын қызымен шықтым. Сонда басында енді отырмыз, енді айтыс кішкене қызбай жатыр. Енді екеуміз бір-бірімізді былай онша тани қоймағандықтан болар, әйтеуір шабытымыз келмей онша нетпей жатыр. Соның бір кезде бір ойлар келіп, енді айтыс қызу үшін бір себеп болу керек қой, бір нәрсе шығу керек. Соның Айгүлге мен былай деп айтып едім бастап. Қалмағын жырларымнан назаланып, назалансаң назыңды жазаманық. Атам айтқан ертегі еске түсті, аққуға ғашық бопты қарға барып. Қарғаның да қулығын қарасайшы, құс ішінен аққуды таңдап алып.
Өзімнің оң түсіме қарамастан ұнатып тұрым менде мазаланып. Қапқара қайдан келген бәледе ме, ағарып келген бетім тазаланым ай деп. Осы төк біліп, сен аққу мен бір қарғамын, бұл сөзіме куә ғой көрермен отқан залдамын деп төк біліп айдап жөнелдім. Содан Айгүл айтады, әбеке, бұл сенің қайсасқаның, үйіңде құдай қосқан қосағың бар, менің де құдай қосқан жан-жарым бар деп келтіріп атыр енді, сонда да қоймаймын. Мен әлі көп нәрсеге үміттімін, болмасын бұл жөнінде күдіктігің. Қарамай-ақ қояйын десем дағы көзді тартып барады қылықтығың. Үндемей-ақ қояйын десем дағы жыбырлатып барады жігіттігім ай деп. Әзілге салып бір керемет бір жақсы айтыстар өткен. Бір айтыста жаңа енді сөзімнің басында айтып өттім ғой, айтыс болғаннан кейін әлеуметтік мәселелер халық соны күтіп отырады ақындардан, айтыс ақынынан. Осындай мәселелерді айтса екен деп 95-ші жылы бір айтыста Орал қаласында Жібек Болтановамен айтысып отырғанымда Жібек маған сұрақ қойды, әбеке, саясаттан өз хабарың бар ма, не айтасың деп. Сонда бір айтқаным бар еді. Қалып қоймай қиындық іргесінде, бұйыртып баянды өмір сүресің бе. Саясаттың сорпасын шап сапырайын, шындыққа шындап көңіл түресің бе. Жалған байлық кедейдің барында бар, қалған байлық байлардың үлесінде. Бұл не сұмдық бітпейтін, бұл не кесел? Жемқорлар жемқорлықпен күресуде. Осындай саясатты көріп тұрып, ағайын жылайсың ба, күлесің ба, уай деп елдің, халықтың көкейінде жүрген, қоғамда болып жатқан оң өзгерістерді, болмаса жағымсыз құбылыстарды да біз тілге тие кетіп жырымызға арқа өту, ол ақынның бірінші міндеті әрі парызы деп есептеймін мен өз басым. Бір айтыста Алматыда Қазақстанның халық ақыны Қонысбай Әбілов ағамызбен айтысып отырсам, Қонысбай ағамыз, біздің Қызылорданың аты Қызыл, сен әлі оны ауыстырмапсың деп маған тиістенді. Сонда сол Қонысбай ағаға айтқан жауабым бар еді. Ертеңге аға үміт артпаймысың, керуен көшті алға тартпаймысың. Ол рас, Қызылордамның аты Қызыл, қонекең оған қалай тақпайдысың. Тіпті оны Перовскі деп атаған кезінде басымыздан бақтайдышың. Қазақтан мұндай қала аз емес қой, сәбеттің көзеді деп сақтаймысың. Біз түгіл солтүстікте әлі күнге Петропавл дегенді жақтаймысың. Ол аз болса Павлодар тағы да бар, соларды көрмей бізге аттаймысың. Әуелі осыларға орныменен қазақша лайық есім таппаймысың. Парламентке жақында отырсың ғой, үнсіз қалып жатып намысты таптаймысың. Сізді халық ақыны дейделіміз, өкіметке өктем тіл қатпаймысың. Сен тимесең мен тиме деп әлдаға үндеместің үрдісін сақтаймысың. 20 жыл шыдадық қой, жетеді деп министрге мұңыңды шақпаймысың. Қазақы атау бер деп қалаларға есігінің алдында жатпаймысың ай деп өзіне қарсы шабуыл жасағаным бар еді Қонысбай ағамыздың. Иә, бұл да бір айтыс өнеріндегі жаңа қарсыласыңа әр сын айта отырып әлеуметтік мәселені көтеру ғой. Осы соңғы кездері айтыстарда осындай әлеуметтік мәселелер ашық айтыңқыралмай, көбіне мақтау, мадақтау мәселесі көбірек көтеріліп кетіп жүр. Осы төңірегінде не айтасыз? Жалпы былай айтқанда, ақынның аузына ешкім қақпақ қоя алмайды, бірақ ол сіздің айтып отқан сөзіңіздің жаны бар. Соңғы кезде айтысқа кішкене тосқауыл да береді, айтыстың алдында кішкене былай тақырыптың аясын тарылтып, мына төңіректерін айтайық, мына болып жатқан былай жағымды жаңалықтарды, елдегі болып жатқан жақсы істерді ғана айтайық дегендей де ойлар болып жатады. Енді ол жасырын нәрсе емес. Сондықтан кейде көп нәрсенің ашылмай, халықтың көкейіндегі нәрсенің сахнада айтылмай қалып жататындар олар асыл бар. Мүмкін сіздің сахнаға көбірек жиі шықпайтыныңыз да сондықтан шығар. Жоқ, мен енді ол сахнаға ол жағынан тосқауыл қойған жоқпын. Өзім кішкене
кезінде денсаулығымда шамалы сыр берді, сосын ол жағынан да бар, сосын кейін мынау жұмыс проблемасы да кішкене қозғалын кіріп кетті, мынау биліктен кеттім өзім. Алдында өзіңіз жақсы білесіз, 12 жылдай осы ауданның мәдениет саласын басқардым. Енді ол билікте жүргенде де кішкене бұл айтысқа шығуға уақыт кішкене болын кірмей қалатыны рас ол енді. Бірақ соңында да арасында уақыт тауып қатысып жүрдім. Жылына 4-5 айтыстарға шығып жүрдім. Кейін енді сол қызметтен, биліктен бір жола кеткеннен кейін кішкене тосырқап айтысқа да бармай қалғаным рас. Ол адамның ішкі жан дүниесі, ішкі көңіл күйі дұрыс болмағаннан кейін ол айтыс болмайды. Қазіргі кезде енді өнердің қай саласын қаузап жүрсіз? Мен жалпы айтысты енді жаңа айттым ғой, қаныма сіңген қасиет болғаннан кейін тастамаймын айтысты. Енді қазір мынау өлеңдер жазып жүрмін, сосын шәкірт тәрбиелеумен айналысып жатырмын, сосын әндер жазып жүрмін. Біраз композитор ағаларымыздың, Дүйсен Қансыздықов, Шарбану апаларымызбен де творчестволық байланыс жасап былай әндеріне сөздер жазып жүрмін, өзім де ән де сөздер жазып жүрген. Керемет. Сегіз қырлы бір сырлы. Олай болса, сіздің жаңа шәкірт тәрбиелеп жүрмін деп айтып қалдыңыз. Поэзияны өзіне бір арман етіп жүрген, соны шәкірттеріңіз де бар екен. Сондай шәкіртіңіздің біреуін сіз бүгін біздің студиямызға алып келіп отырсыз. Сол шәкіртіңізбен таныстырсаңыз. Ерсұлтан Мұстапаев деген ақын, қаламынан көптеген туындылар тудырып, талай осы облыстық деңгейде өтіп жатқан ақындар мүшайрасына қатысып жүр, жүлделі орындарға ие болып жүр, өлеңдері салмақты, сондай көптеген тақырыптарға қозғап жүр қазір. Сондықтан осы Ерсұлтан Мұстапаевтың бір өлеңіне. Тыңдап көрейік, Ерсұлтан қандай өлең оқиды екен, өзі айтып оқып берсе. Кешегі мектепшілік өмірімізден бастап, осы Әбілқайыр ағамыздың алдында өлең оқып, аудандық мүшайраларға қатысып жүрген жайымыз бар. Кешегі ғана өмірден өткен Адырбек Сопбеков көкемізден үлкен тәлім тәрбие алдық. Енді қазір Әбілқайыр ағамыздан өлеңнің жөн жосығын сұрап, алдымызға бағдар беріп жүрген ағамыз мінекей. Ендеше мен бүгінгі кеште Қаратаудан таңдайыма тамған жер деген өлеңімді оқып берейін. Мен таулықпын, тау баласы қыранмын, етін жегем ертеректе ұлардың. Жырым қалса таудың бұйық шыңында, айтыңдаршы, таласалар бұған кім? Мен түсінген таудың мұңы ішімде, бұлт жылайды, қара тауым көрсінсе, елім ай деп қара таудан келген көш, ей боздала, менің мәңгі есімде. Мертіксе де сенің қара тастарың, жыр жастығы, құшағыма жастандым. Жаңғырық қып менің зарлы даусымды құлағына жеткіздің бе басқаның? Ей қаратау, қайнар бұлақ бұлқынған, мен қыраның биіктерге ұмтылған, аспан жаққа қадайсың да шыңыңды, қасиетіңнен айналайын жыр тоңған. Заман жайлы тұрғандайсың сырайтып, қарттық шалған қабағыңды мұңайтып, сенен ескен самал желдің өзі де тұрғандай-ақ кең далаға жырайтып. Сыр шертеді өлең жайлы сан ғасыр, сол ғасырдың сарынында сыр жатыр. Менің нәзік жүрегімді оятқан Қаратаудан таңдайыма тамған жыр. Ал мына жаңа ғана жыр оққан Ерсұлтанның жыры жүрегімізге бір жылы нұр құйғандай болды. Соны суытпай тұрып, сіз де бір жырларыңыздан оқып жіберсеңіз. Жақында ғана сиясы кетпеген тәуелсіздік толғауы деген өлеңім бар еді, соны оқып берейін. Көсем жырдың куәгері бол халқым, егеменді елім жайлы толғандым, жырлау үшін туған елдің тұғырын қасиетті домбырамды қолға алдым. 25 жыл өтті азат ел болғалы, басымызға не қиындық қонбады, татулық пен бірлік болып қорғаны қазақ бүгін елге айналды ордалы. Ел басымен ел ертеңін барладық, біздер қандай тәуекелге бармадық, Азияның барысы боп азат ел, біз дамудың даңғыл жолын таңдадық. Тәуелсіздік
Алғаннан соң халқымыз қайторалды ата дәстүр салтымыз, өнер менен спортта да көш бастап артты біздің дәрежеміз даңқымыз. Сан сынақтан сүрінбедік өрледік, мәңгілік ел болу бізге жөн дедік, қазақ елін мойындатып әлемге Еуропаның төріне де төрледік. Азат күнім, төгіп елге арайын, біз өткіздік дағдарыстың талайын, елу елдің қатарына қосылдық мұнан басқа бақыт бар ма ағайын. Әлем ғаян, егеменді елдігім, тәуелсіздік, өжеттігім, өрлігім, азаттықтың туы тұрғой асқақтап талай елмен тереземіз тең бүгін. Қазақпын деп мақтан алар келдігін, тұғырларға төрлеттелді теңдігім, 25 жыл тәуелсіздік тарихы ғасырларға көш бастаған ерлігім. Мәңгілік ел, керегеміз кең бүгін, ел басым бар арқалаған ел жүгін, келешегін кемел болсын туған ел, ұлы дала ұрпағымын мен бүгін. Тәуелсіз ел, таусылмасын ғажабың, аудара бер барша әлемнің назарын, көк байрағың көкте мәңгі желбіреп, қанат жайып қарыштай бер қазағым. Ой, рахмет. Еліміз өркендей берсін. Ал енді жаңағы ойдан ой туады, мынау жаңа өзіңіздің алдындағы айтып кеткен бір сөзіңізде, қазіргі кезде ән де шығарып жүрмін деп айтып отырсыз. Қазір бізге тағы да бір осы үлкен жаңа бір туған өлке деген әніңізді алып келіп отыр екенсіз. Соны көрермендеріміздің назарына ұсынсақ. Сайрам Ділманов деген ауданымыздың жарық жұлдызы, өнер майталманы, жақсы әнші Сайрам Ділмановтың орындауында. Туған жер алтын бесік тұғырлы үлке, мен сенің қасиетіңнің сырын шертем. Жаңарған жаңа қорған жер жанады, қараңда қармаса гүл сарын көркен. Қазына байлық толы кендерің бар, жайқалған жасыл желек белдерің бар. Дертіме дауа шипа емдерің бар, еңбектің туын жықпас ерлерің бар. Жасай бер туған өлкем жаңа қорған. Кеңейді бүгін біздің танысымыз, шайқалған сыр маржаны күрішіміз. Төрт түлік мал қаптаған жайлауында, күн санап артып жатыр ырысымыз. Қазына байлық толы кендерің бар, жайқалған жасыл желек белдерің бар. Дертіме дауа шипа емдерің бар, еңбектің туын жықпас ерлерің бар. Жасай бер туған өлкем жаңа қорған. Қазына байлық толы кендерің бар, жайқалған жасыл желек белдерің бар. Дертіме дауа шипа емдерің бар, еңбектің туын жықпас ерлерің бар. Жасай бер туған өлкем жаңа қорған. Туған жер тектеліктің арнасысың, сен көне тарихымның жалғасысың. Сығанақ саған тағзым етемін мен, киелі қазағымның ордасысың. Қазына байлық толы кендерің бар, жайқалған жасыл желек белдерің бар. Дертіме дауа шипа емдерің бар, еңбектің туын жықпас ерлерің бар. Жасай бер туған өлкем жаңа қорған. Қазына байлық толы кендерің бар, жайқалған жасыл желек белдерің бар. Дертіме дауа
Ал енді Әбілқайыр, мені жаңа ғана тыңдаған туған өлке әнінің сөзін де өзіңіз жазғансыз. Мінекей осы бір ән арқылы сіз өзіңіздің туып өскен жаңа қорғанның бүкіл қадір қасиетін, оның қазынасын, байлығын, өнерін жеткіздіңіз халыққа. Бұл да сіз үшін үлкен бір мәртебе, және де сіздің жүрегіңізден шыққан үлкен өнер. Енді бүгін біздің студиямызға келіп, өзіңіздің жалпы өнеріңізбен, айтыс өнерінен бастадық, поэзиямен жалғастырдық, мінекей әнменен аяқтағалы отырмыз. Бүгінгі біздің көрермендерімізге өзіңіздің жан дүниеңізден шыққан бір ыстық лебіздеріңіз болса, айтсаңыз. Рахмет. Біріншіден қазақтың дәстүрлі ізгі өнерін елге насихаттап, елдің, халықтың ішінде арасында жүрген өнер адамдарын халықпен дидарластырып жатқан осындай бағдарламаға біріншіден сәттілік тілеймін. Рахмет сіздерге, үлкен творчестволық табыстар тілеймін. Биік белестерді бағындыра беріңіздер осы өнер жолында. Енді өнер халықтың мұрасы дейді ғой халқымыз. Сондықтан елдің өнері, халықтың өнері өркендей берсін, өрістей берсін. Артымыздан ерген шәкірттеріміз, інілеріміз осы өнер атты дара жолда биік белестерді бағындыра берсін деп тілек айтқым келеді. Қазақтың өнері жасай берсін, өрлей берсін деген келеді. Сізге де біз осы қара домбыраңызбенен айтыс өнерін асқақтатып, халықтың алдында үнемі жасындай жарқылдап жүре беріңіз деп тілек айтқымыз келеді. Рахмет. Қадірлі телекөрермендер, осымен Ақсарай әдеби музыкалық танымдық хабары аяқталды. Әрдайым амандықта жүздесейік.